Дипломыңды алсаң, отан алдындағы борышыңды өте. Оралда түлектерді университеттен әскерге алып кетіп жатыр. Сәлем қазақ елі, Назарда Экспресс жаңалықтар, бізде 1 минут кеттік. Қорғаныс істері жөніндегі департамент қызметкерлері университеттерді қоршап алған, күзетіп жүр. Жергілікті студенттердің айтуынша түлектерді бірден алып кету деректері бірнеше оқу орнында болған. Дипломдық жұмыстарын қорғап, кешке отбасымен дастархан басында 5 бармақ әлде манты жеймін деп болжап, армандап шығып келе жатқан студенттерді дәл есік алдынан әскерилер күтіп алуда. Бірден медициналық тексеріске әкетуде. Бұнымен тоқтамады, университет ішіне кіріп, парта асты, шкаф іштерін қарап жатқандар бар. Әскерге барғысы келетіндер өздері де барады ғой дейді студенттер. Әскерилер бұл істерін мойындап отыр. Олармен әңгімелестік, нәтижесінде көпшілігі әскерге баруға ниет білдірді дейді. Студенттер қашып жүргендіктен осындай қадамға бардық. Барлығы заң